Балалар, бүгін кім туған күн тойлап жатырмыз? Аделяның туған күні, иә? Аделяның туған күніне қайсысын тілек айтқыларың келеді? Yes, yes, жарайсыңдар, жарайсыңдар. Ал, Аруна, бастай қойшы, жаным. Аделя, туған күнің құтты болсын, өмір жасың ұзақ болсын, дені сау болсын, мамаң, папаңды тыңдап жүр. Алақай. Ал, Қанали айтады. Аделяның туған күні болсын, құтты болсын, өмір жасы Ұзақ болсын. ұзақ болсын, Алла. Мен далаға шықсын. Ой, жарайсың. Ал, Қалиябану айта ғой. Аделя, туған күнің құтты болсын, өмір жасы ұзақ болсын, дені сау болсын, дүние бақыт тілек болсын, арасында ойнап күліп жүр, папаң, мамаң тыңда. Ой, жарайсың. Ал, Аяла. Мамам мен папаны тыңдап жүр. Ал, Сауран айта ғой. Тұра, Сауран айта ғой. Аделя, туған күнің құтты болсын. Алақай. Ал, Аяна. Аяна айта. Құтты болсын. Рахмет. Ақсұлтан айта ғой. Аделя, туған күнің құтты болсын, өмір жас ұзақ болсын. Ой, алақай. Ал, Елгай қыз айтады. Аделя, туған күнің құтты болсын. Ой, жаным, рахмет. Ал, София қыз айтады. Аделя, туған күнің құтты болсын, өмір жасы ұзақ болсын, дені сау болсын. Ой, жаным сол. Папалармен тыңдай берсін. Ой, жаным сол, рахмет. Ал, Бейбіт досым айта ғой. Аделя, туған күнің құтты болсын, өмір жасың ұзақ болсын. Мамаң, папаңды тыңдап жүр. Ой, жаным сол. Ал, Дария қыз айтады енді. Аделяның туған күні құтты болсын, өмір жасың ұзақ болсын, дені сау болсын, мамаң, папаң тыңда. Ой, жаным сол. Ал, Дамир жігіт айтады. Ай, Аделя, Аделя, туған күнің құтты болсын. У, алақай. Ал, туған күнің құтты болсын, ұзақ болсын. Ұзақ болсын, иә? Алақай. Ал, Абдрахман жігіт айтады енді. Ал, отырып айта бер, Абдрахман, айта берші. Айта бер. Аха. Аделя, туған күнің құтты болсын, өмір жасың ұзақ болсын, папаң, мамаң тыңда. Ой, жаным сол. Ал, Даниял айтады енді. Аделя, туған құтты болсын. Өмір жасы ұзақ болсын. Рахмет, алақай. Ал, Айдана қыз айтады енді. Аделя, туған күнің құтты болсын. Өмір жасың Өмір жасың ұзақ болсын. Алақай. Ал, Айша қыз айтады енді. Аделя, туған күнің құтты болсын, өмір жасың ұзақ болсын, мамаң, папаң тыңда. Ой, жаным сол. Ал, Ахмет жігіт айтады енді. Аделя, мамаң, папаң тыңда, өмір жасың ұзақ болсын. Иә, достарың көп болсын, иә? Ал, Адина қыз айтады енді. Аделя, туған күнің құтты болсын, өмір жасың ұзақ болсын, дені сау болсын. Дәл қазір мамаң, папаңды тыңдап жүр. Ой, жарайсың. Әне, Аделя, көрдің бе? Қандай тәтті тілектер айтты достарың, иә? Иә, тілектер үшін достарға рахмет. Иә, алақай. Туған күніңмен, Аделя.